Ой, балам, ауылдан сағын сені келді ғой. Мен саған дастархан жайып қойдым, кел отыра ғой. Үстінде шайнап кетті ғой. Иә, ауылым. Май. Осының бәрін балам ауылдан саған алып келдім. Дала салқын ба екен? Дала салқын болған кезде, аяз болған кезде, бұрынғы аталарың құрт ішкен, әжелерің. Бұл құрт көжені ішкен адамдар тоңбайды. Бұрынғы аталарың осы құрт көжені ішіп мал баққан. Мінеке сен ішіп көрші, мен саған дайындап қойдым әдейі. Әже тәтті екен ғой. Ұнады ма саған құрт көже? Ай, жақсы болған. Құртты қалай істеледі? Құрт көжені қалай істелетінін айтып берейін ба саған? Мінеке құрт көжені істеу үшін мынандай айран болады. Бұл айранды біз пісіреміз. Қайнатамыз, сарсуық етеді. Содан мынандай қою құрт болып шығады. Осыдан құрт жасаймыз. Сосын құрт жасаймыз да, құрт көже еземіз одан құрттан. Бұнда дәрумендер көп. Бұл құрт көжені істеу үшін қазір бізге бірінші құрт керек кәнеке. Мен саған көрсетейін құртты қалай істеу керек екен, иә? Мінеке қолмен былай қысасың. Сосын мінеке мынандай құрттар шығады мінеке. Ал енді мен саған көрсетейін, сен сондай қылып істеуге болады. Мінеке мынау екі ортаға саласына бүйтіп қысасың. Сонда қолың көрме мынандай сызықтары қалады. Мінеке осылай құрт істейсің, кәне істей ғой сен. Екі қолыңмен істейсің құртты. Екінші қолыңмен үстінен басасың. Екінші қолыңмен басасың. Ой, қандай күшті шығып жатыр құртың. Өзің сияқты кәйіп кетті екен. Көп құрт көже істейміз, иә? Құрты көп болса, құрт көже де көп болады. Жарайсың, балам. Неге қолын түсірте ғой, мен саған құрт көжені қалай шығатынын айтайын. Кел көмектесейін, мен саған қолын түсірте. Мінеке балам, көрдің бә? Құртты мінеке кептіріп қоямыз. Содан кейін мінеке суды аламыз да, мынаның ішіне құрт саламыз. Сосын, мінеке мынаның ішіне құрт саламыз. Сосын құртты ұн шайып құямыз. Ұн шайып құйғаннан кейін соның бәрін қайнатып пісіріп, мынау істеген құртың саласың. Түсіндің бе? Содан кейін барып, ол құрт көже болып шығады. Құрт көжеге аталарың сармай салып ішкен күн салқын күндері. Осы сармайды қосып ішкенде тоңбайтын болған. Мінеке тағы ішіп көрші. Далаға ойнап келейін. Құрт көже ішкен бала тоңбайды, бар балам, далаға ойнап келе ғой.